циклон бұл атмосферадағы басымның пасеюіне айтылып циклон келген уақытта ауа райында жауын шашының болуы самалдың күшеюі температураның төменлеуі сияқты өзгеріслер жүзеге келуі мүмкін республикамыз аймағына арқа батыстан кіріп келген салқын хауа ағымы 30-31 июль күндеріндегі ауа райына қаншалықты дәрежеде Республикамыз аймағына арқа батыстан кіріп келген салқын хауанын әсірінде 30 отыз бірінші июль күндері республикамыз аймағында ауа алара болып айрым жерлерде қысқа мүдетті жауын жауы бүлдірмама болуы күтіледі самалдың бағыты батыста рептен тездігі сегіз он үш метр секунд айырым жерлерде он бес жиырма метр секундқа түстікте жиырма жиырма бес метр секундқа шейін күшейеді ауаның температурасы түнгі уақытылары он жеті жиырма екі градус жылыдан күндізгі уақытылары отыз отыз бес градус жылыға сондай ақ баслану алдында тұрған август айында ауа райындағы өзгерістер фермерлерді қитақ жер иелерін сондай ақ ұзақ сапарға шығушыларды қызықтыруы табиғи август айында республикамыз аймағында күтілетұғін ауаның орташа айлық температурасы норма әтырапында болып үстіртте нормадан бір екі градусқа төмен яғни 26-30 градус жылыны құрайды айдың ақырғы бес күнлігінде ауаның температурасы түнгі уақытылары он градус күндізгі уақытылары жиырма градус жылы қаттылыға жекем төменлейді. Ай қысқа мүдетлі жауын шашын айдың бірінші, әм үшінші оң күнлігінің айрым күнлерінде болуы күтілмекте.